Бүгінгі ойында Golden Mini Games деген ойынды ойнайтын боламыз. Бұл ойынның мақсаты шахталарды ашып, оларды улучшить ету керек. Максимально yaxshi. Сонда көп монеталар беретін болады. Көріп тұрғандағыдай, монеталарды басып жинаймыз. Шахталарды ашып, көбейтіп. Міне, мына бірінші шахта. Максималка тұр, барлық гоблиндердің барлығын ашық тұр, максималкада тұр. Тележкада, тележкадан 3 миллион алу керек автоматически. Бұл бірінші шахтанікі. Енді екінші шахтанікі. Бұл шахтада максималкада барлығын көбейттім. Гоблиндарды. Бұл әзірге осы жиналып жатқан қызыл түсті монета. Осы қола монетаны күміске айырбастаймыз. Ол күміс монетаны тон криптовалютасына айырбастап, өзіміздің Каспиімізге шығарып аламыз. Бұл ойынды мен жақын арада бастадым. Енді мына игры дегенге барып, играда мына 4 сан болады. Мына арнайы өзінің каналы болады. Ол каналдың сілтемесін барлығын қалдырып кетемін. Сол каналдан алып, сандарды теріп, 4 санды. Сосын мынандай кольцомен айналдырасыз. Сонда қандай монета түседі, немесе тағы бір нәрсе түседі, өздерінің бөліктері бар. Және экспедиция деген бар. Бұл экспедиция мына жіберілген қола монеталардың өзінің X болып қайтуы, көбейіп қайтуы. Мына көріп тұрғаныңыздай жүз мың салып, жүз отыз мың, тағы да басқа. Осы экспедицияға жіберу арқылы осылай қола монетаны көбірек жинауға болады. Енді міне тағы да соңғы салып қойдым миллион. Тағы да миллион салып қойдым. Көреміз қанша беретін, қанша X. Мына көріп тұрғаныңыздай X-ға байланысты бір де бес, екі, үш, төрт деп кете береді. Неғұрлым көп X болса, сонша монета береді экспедиция бойынша. Ал мынау енді друзья. Мұнда достарын шақырған үшін де монета аласыз. Мына жерде міне қалай ауыстыру керек туралы, аирдроп туралы, яғни гонка деген болады. Осы каналға жазыламыз, тағы да видео шығатын болады.